Эй, ассалаумағалейкум, достар. Бүгін сіздермен бірге мен, Ероқа KZ десең, иә, Рома KZ. Достар, ей, бәріңе сәлем, достар! Сізбен бірге мен, Ероқа KZ, және қасымда Рома KZ, Ник KZ. Ассалаумағалейкум, достар. Достар, бүгін біздер лабиринт өтетін боламыз. Жаңа паркур видеосын түсірдік. 250 факел дейді. Ей, неғып кеттің сен? Ей, неге басасың? Баспасайшы, беріліп жатыр бізге. Ей! Мә, онда мә. Баса берсең, лақтырыла береді, кет. Ойбай! Мә, анау. Тасташы. Баспашы, баспашы. Ал, бастайық. Басып кеттім мен. Е, тупой. Жүрші. Так, басталып кетті ма, не? Давай, кеттік, кеттік анда. Басталмай. Адасып кеттім мен. Тупик. Кеттік, кеттік, кеттік. Мен білетін Тупик, сияқтымын. тупик, тупик. Ей, Походу. мындай білетін болсаң да, қазір уже лабиринт ауыстырып жүреміз. Кеше лабиринт береміз, Ероқа. Мынау кім тастап кеткен, е? Мен оған Алшы. Семей қазын түсіп кетті. Алдамнан. Никша. Мә. Тупик па? О, тупик. Тупик, кілең тупик менің бала. Тупикке қадалып қалдым. Әйтеуір бір нәрсе лақ, лақ, лақ. Тупикке қадалып қалдым мен. Әне, әне. Біз ана паркурдан өттік ше. Че, мына жер, мына жер. Мынау кім? А? Мен ғой. Никош, Никош, мама. Мама. Маған тимейді. Ала салшы. Әлі тупик. Паки, қаптасыңдар. Ол жақта тупик бар. Кетші, Никош, үстінде ерімеш. Адасып қалдым. Теуіп кетті, басына келіп кетті. Мен қошып қай жақта жүргенімді білмеймін бала. Мәш, тупик. Достар, короче. Бастадық, давай, кеттік, тез. Компьютердің Тез, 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 тез. Кетейік, техникалық кесірі. Так, мен тоқта. Так. Давай. Достар, ол компьютердің ақауы, короче, техникалық. Иә. Тупик па? Никош, мало. Не бар бұл жақта? Мынау, короче, Жүріп Никош, келатырмын. Никош ана нені қозғап жіберді. Кетейінші. Мені көресің. Телевизор теуіп жіберген. Теуіп, теуіп, быт-шытын Жоқ, шығады. ана орында, короче, андай қысқайды ғой. Қысқа Ана тупик, нені тупик. тұрады ғой, короче, соны бір тепкен ғой. Ана Ау, компьютер ма? шығып кетті онымен. Қуатты, иә? Ол Мә, сындырып тастадым іште. Жаба саларсыңдар, е? Сындырып жатқан шығар, қоймашы. Бет жоқ. Әкем жоқ қояды. Не болып кетті? Жол бақша айтсам. Тупик қой мынаның бәрі. Е, не Ей! тупик па? Е, жұта бер, сестрелер, ей. Қастарыңа. Осы лабиринт Грэнни ойнау керек еді. Гренни, е, қызық қуат, е? Как раз менде Грэнниде скин бар. Қош. Бә деп шықсайшы, Гренни. Еще выживание қылып Әнәш қойсаң. тупик. Суға жатады, Әнәш тупик. жатасың да қаласың. Кет, ғой. кет, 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 Ернар, кет. А? Келесі серияда, бір серияда. Келесі бір серияда. Түсіріп көреміз да. Білейін. Лабиринтте Грэнни. Грэнниді қуып жүрмін. Давай, мен қуамын десең, е? Менің балам. Гренни білмей ғой. Менің балам Грэнни. Келесі серияда. Давай, давай. Грэнниде скин бар. Выживание қылып қойсақ, мына қолында қылыш болса. Бля, анау лабиринт қиын ғой. Жоқ, мен жаңа әдемі тауып кететін. Мен де әдемі әдемі. Неге әдемі келатырмын? Кетші. Жалпы мен- Мә, таптым. Жоқ. Жай. Қайта. Ей, мынау не? Аңға, нәде таптым ба? Нәде? Шыққан жерге бір нәрсе қойып қойыңдаршы, белгі болатындай. Мен шыққан жақты білемін, ақтау білемін. Бірақ мен мынау что-то подозрительно Ал ше. лабиринтте факел сияқты, короче, факел алдап тұр адам ше, қарашы. Мынаны жүріп келесің, тупикке кіріп кетесің. Е, қарашы сен. Шыға алмай Мә, қалды. бісміллә. А, сен мына жақтан шығатын жақ, шыға алмай уже. Қаяқтан бастадық біз өзі? Анадан ба? Анадан бастадық па? Енді мына жаққа барамыз, ә? Сендер қаяқта жүрсіңдер? Мен білмеймін, жүрмін. А, мына жақта жүрсіңдер сендер. Жоқ, мен айттым ғой, анау факел. Ә, факел бәрі тұр. Адасып кеттім мен вообще. Қай жақта жүргенімді білмеймін. Ана, тупик. Жүре Тупик беремін. уж, тупик бәрі. Бірақ мына жақтан что-то мына жақтан жабық екен, ә? Тупик болмашы. Ой, Тупик! Ля, келіп тұр едім. Келіп тұр едім, тым жақсы. Келіп тұр едім, тым жақсы. Аңғашы, Никош. Мына жақтан көріп тұрсың ба? Міне тұр, е. давай, тауып алдық қыз. Просто келе алмай тұрмыз да. Қасына. Қойшы. Ей, нақты екен. Қаяқтасыңдар, маған десеңдерші. Айтты, Едар, айтты, айтты. Ернұр деген қалмайсың. Тоқта, сен мында келші, Ернұр. Кет, кет. Жоқ, мына жақта бар сияқты. Қайта айналып келдің. Жоқ, мына жақта. Жоқ, бар. Не болды? Келші, мына жаққа, келші, мына жаққа, келші. Қаяқтасың? Келген жағың қаяқта? А, мына жақта. Не болды? Келші, мына жаққа. Не болды? Мына жақта қарап көрейік, мына жақта қарап көрейік. Никош, Никош, күтші, күтші. Тоқташы, Никош. Тауыл. Тауыл. Мен бірінші. Екі. Мен не? Кеше бағана заебал. Бағанағы жоқ қой мынау, біле. Сонда. Бля, мен сендер. Тап-тап деп жүгіріп кетті, мен Сені басып көрдім ғой. Еле, видео қысқа болып қалды ма деп жатсам мен. Тік, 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 тік. Ой, шошып кеттім. Мен дағы. Тік, тік, онда ол мына жақта болады. Мына жақта бірдеңе тұр. Тупик болмашы деп жатсам. Бәлә, қанша жер жүріп кетті, тупик келіп кеттім ғой соңында. Қойшы. Ақтан біле өтірік айтып жатқан жетсің мен. Біреу қарап тұр ғой. Шошып кетті. Асылда бұлт емес, бірдеңе тұр. Сөйтсем жаңа сен салған суретке ғой. Бәлә, өтетін бір нәрсе. Мәш. Ұзақ. Я, Ернұр. Рамазан қасына келдің. Кеше тупик қой, значит, бар. Ұзақ жүріп кетсем, ой, тупик көріп кетесің. Рамазан. Қаяқта жүрсің сен? Сен білетші айтып, қасыңа келіп жатсың. Не? Мен тауып алайын ба жаңағыдай? Мен, короче, бұл лабиринтте өтіп көрмегенмін, сендер. Никош. Никош. Я жаңа су жерге келдім ғой, мен жаңа тупик. Сенде ма? Бля, тоған жер жүріп келдім, тупик кіріп кеткен соңшы. Салам алейкум, Никош. Че там? Мәш. Че там? Сен ұшпаса, бля. Ұшқан жоқ мен. Қойш. Мен де тауып. Ұшқан көрдің бе? Мен де тауып. Тупик! Не болды? Тауып алдым, бірақ тупик көп қалды. Ішіне кіру керек қой, Никош. Жоқ, қорқайын деп қаяқ келдім. Я, тауып алған. Сенсің ғой, я. Жаңа атын көріп тұрмын да, қаяқта тұрамын, біреу сындырып кіріп кетеді. Жоқ, Алдында да сындырып кіріп кетсең. мен сындырған жоқпын бала. Бүйтіп Сындырып кіріп кетеді. Жай, Ернұр атын көріп бүйтіп бүйтіп келе саламын, ол кіріп кетеді. Мына жетпейік да. Қанша минут болды? 8 минут болды. Тағы түсіреміз. Басқа бірдеңе. Ана шетіне давай, ана шетіне кім барады екен? Ана шетіне ба, давай кеттік. Шыққан жер ақта. Шыққан жерде Давай, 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 кеттік. Болды, таптым мен. Кеттік, кеттік, кеттік. Кет мына, уақытшасың, кел мына, қайтадан бастайсың. Сейчас. Хопа, хопа, хопа. Походу, біліп келатым, біліп келатым. Анау біліп келатыр, анау. Мен де біліп Мә, келатырмын. значит, бөлек екен. Бөлексің. Бөлексің, вот. Мынау Кім келген? Никош деген ма? Никош! Никош! Екі. Отыр, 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 анау аты көресің, отыр. Әдемі. Тұршы, Никош, бір алда тұршы. Мен аластаймын, Никош, сені. Я сыныр болса, мал. Че, жай тұрғаннан соң? Жай тұрған емес. Никош, Біреу салып кеткен. Никош! Жоқ. Никош! Не? Шайтансың дей ма? Бәсе, біреу салып кеткен. Бөлексің, жаным бөлексің. Енді, енді, жаңа шыңғырта қалды. Бөлексің, жаным бөлексің. Бөлексің. Енді. Жоқ, Бөлексің. көрген жоқпын. Ана жерде шұңқыр деген соң мен басып кеттім. Болды. Болды. Достар, қош сау болыңыздар. Мен бірінші орын ғой. Бүгін сізбен бірге Достар. болған біз Ерохан. Мен айтатшы, бәлкім, бәлкім мен айтатшы. Видео мен қоссам, мен бітіріп тастайын енді. Ерохан KZ арнасы қасымызда қонақта Рома және Ник KZ. Сау болыңыз. Сөз лау. Сүй. Роналду ұқсап. Сау болыңыз. Қой. Е, мама, ішін қарасай, шұңқырдың, шұңқырдың ішін қарасай. Мә. Я. Достар, достар, сіздер үшін Факел лақтыру. Көшеге шыққанда алып келіңіздер деп. Қош, сау болыңыздар, короче.